Бүгін бізде қонақта Ғалымжан Молданазаров. Атырауда бірінші рет бұрын соңды Атырауда батыс өңірінде болмағам. Енді шынын айтсам, бұл өзім Қызылордаданмын ғой. Қызылордадан Алматыға оқуға түсіп, қазір сонда тұрам. Бірақ Шымкентте болғам, басқа жерлерде көрмеппін. Енді сәті түспеген болған. Енді қазір Құдайға шүкір жұмысым жүріп, осы Атырауға келіп жеттік. Жақсы қарсы алып жатыр. Маған бәрі ұнады. Қала әдемі, жайықты көрдім. Қатты ұнады қала. Жалпы өкініштісі, мен ертең Алматыға ұшам. Бір негізі келіп демалатын қала екен, әдемі. Мақсатымыз концерт. Екі бөлімде концерт беріп жатырмыз. Кеше бір электрондық бағытта концертіміз өтті. Енді маған өзіме ұнады, өткені жылы қабылдап, мен үшін бір адамның менің әнімді тыңдаушы болып қосылғаны мен үшін үлкен бақыт. Мен бөлмеймін, үлкен кісілер жаңағы мейлі, маған жас аралығы қандай болсын, ол қандай ұлттағы болсын, әр адам мен үшін өте қымбат. Сол үшін кеше өзім сезіндім, жылы қарсы алып, концерттен кейін бәрі әдемі болды. Мен мектеп қабырғасында жүргенде әншілікті таңдадым. Ең бірінші арманым енді ол бәрі бірінші ғарышкер болғысы келеді ғой. Кішкентай кезде бәріміз кім боласың десе, космонавт боламын деп. Бірақ кейін өсе келе мен шынымды айтсам суретші болғым келді. Ең бірінші арманым ол өзімнің өсіп суретші болғым келіп, 9-шы сыныптан кейін барып тапсырып, бірақ түсе алмадым. Ол кезде бірақ жай ән айтып жүргем гитарамен. Жай болғанда тығылып айтам, үйде тығылып алып гитарамен ешкімге көрсетпеймін. Кейін енді әпкем тұрмысқа шығып жатып, тойда өлең айттым. Әпкемнің тойында. Музыкант бізде музыка пәнінен беретін мұғаліміміз мектептегі тойда ойнаған. Сөйтіп, ол кісі мен өлең айтқанымды көрді да, кейін мектептің жаңа іс-шараларына қинап шығарды біріншісіне. Шықпаймын деп, орыс давай шығасын. Сөйтіп, бір шықтым, екі шықтым, үшінші рет шықтым. Енді мектепті оқушыларға, мұғалімдерге ұнады. Шапалақ ұрып, үшінші, төртінші шыққанда сахнаның несін сезіндім, ләззатын. Ұнай бастады. Одан кейін мектептік іс-шаралардың бәріне қатысып, конкурсқа қатыстым. Өмірімде бірінші рет, соңғы рет. Конкурсқа қатыстым, бірақ сол жерде сахнада тұрып өзіме уәде бердім. Екінші рет мен конкурсқа қатыспаймын деп. Негізгі білмеймін, маған конкурстан, сайыстан әбден ұшынып қалдым десем болады. Сөйтіп, мектеп қабырғасында ән айтып жүріп, Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясына келіп түстім. Мақсатым өнер үйрену, ізденіс болды. Мен мектепте нашар оқыдым. Бұлай нашар оқығанмен, бірақ мен мектепте жүріп, мен өзім таңдадым. Мен әнші боламын, мен музыкант боламын деп. Мен күшімнің бәрін осы музыкаға салдым. Нашар оқығанмен енді музыкант боламын деп, күшімнің бәрін осы музыкаға салып, кейін өнер академиясында енді кішкене ол жерде бағдар өте басқаша. Мен үйренгім келген нәрсе ол жақта жоқ екен. Сосын
жылдың соңында, бірінші курстың соңында оқуды өз еркіммен тастап, қазір тек қана оқу емес, бүкіл жағдай бар. Қазіргі 21 ғасыр интернет деген нәрсе бар. Интернет деген нәрсені жақсы жағына қолданса, ол жақсы. Оның жаманы да бар. Мен енді соның жақсы жағын қолдандым деп. Мен интернет мені үйреткен көп нәрсеге интернет, сабақ алдым. Интернет мені, қалай айтсам болады, атымды шығарды. Мен теледидардан немесе бір конкурстан емес, таза интернет ғаламтор арқылы. Сол үшін мен ризамын ғаламторға. Енді бағдарыңыз мына музыкалық жанр, қандай жанрда ән саласыз? Әндер кім шығарады, музыканы кім шығарады? Бағыт бағдар енді менде бір ғана қатып қалған бір бағыт бағдар жоқ, бірақ мен айта аламын, британдық музыкаларының, британдық фолк музыкадан бастап қазіргі заманға дейін дамыған электрондық түріне дейінгі екі ортадағы британдық музыкалар орындаймын, жазам. Әнді сөзін өзім жазам, музыкасын. Қазір бірінші шыққанда енді жеке әнші болып шықтым, кейін көп ұзамай Молданазар деген топқа айналдық. Неге Молданазар? Өйткені мен Ғалымжан Молданазар болып шықтым. Жақсы шықтық. Енді былай бүкіл әлем демесек те, бүкіл СНГ дейді ғой. СНГ-ге, сосын әлемнен де біраз жерге Ғалымжан Молданазар болып танымал болдым да, бейнебаянның арқасында. Кейін көп ойландық. Топтың атын егер басқа қылып өзгертсек, қалай қабылдайды. Сосын кейін мейлі деп тек Молданазар деп, менің атамның аты, менің тегім. Соны алып топтың атымен қазір жұмыс жасап жатырмыз. Шүкір, қазір түрлі түсті деген шығармашылық тобым бар өзім. Оның ішінде мен, Айбек Байназаров, Жан Серікұлы, Надар Машуров. Кейін қазір енді менің бірінші шәкірттерім, екі қыздан шәкірт қазір, қалай айтсам болады, кейін осы менің бағытымды жалғастырады деп сабақ беріп жатырмын. Жалпы айтады ғой әншілер, мен халық үшін жұмыс істеймін, мен осы халқым деп. Мен халық үшін емес, өзім үшін істеймін. Өйткені бұл менің ең сүйікті, мен жақсы көретін ісім. Музыка, ән, мен онсыз өмір сүрамаймын. Мен онсыз ешкім емеспін. Мен онсыз әшейін білмеймін, елестете алмаймын. Егер мен қазір, Құдай сақтасын, егер тоқтап қалатын болса, менен айыратын болса музыканы, мен шынымды айтсам, не істейтінін білмеймін. Мен көп кездескем, үлкен кісілер айтады, сен жастарды құртасың, бірдеңке жаңағы батыстық стиль. Неге, мысалы, мен ағаларымды былай жамандайын деп неған емес. Мейлі сол Қайрат Нұртас, сол Музарт жігіттер болсын. Ол қазақтың стилі емес. Қазақта бұрын гитара, электронный синтезатор болмаған. Музарттың жігіттерінің бүкіл өлеңдерінде гитара, синтезатор бар. Қай қазақ ата-бабамыз синтезатормен өлең айтқан. Қазақ ол домбыра. Мен дәстүрлі музыканы жақсы көремін, тыңдаймын, білем, зерттегенмін. Таза домбыра, қобыз, шаң қобыз ол қазақ. А Музарт ол қазақ емес, ол эстрада. Соны түсіну керек. Бізде жаңа нәрседен қорқады, жаңа нәрсе алып келсең, сразу, ой, мынау. А бірақ әңгімесі дамыған елдер қатарына қосылу керек бізге. Біз өйтіп бәр нәрседен қаша беретін болсақ, үркіп қорқи беретін болсақ, аяқтан шала беретін болсақ, ешқашан өспейміз, ешқашан көрінбейміз. Енді арнайы дейді ғой, официально арнайы бір ғана бейнеклип бар, Ақпен бірге деген.
Сосын енді home видео дейді ғой, үйде түсіріліп жаңағы телефонмен. Қош бол деген әнге сол телефонмен, фотоаппаратпен бүйтіп үйден монтаждап қосып. Сосын мен екемес деген әнді компьютердің веб-камерасымен түсіргенбіз. Одан кейін мен студияда жұмыс істеп, Айнұр көрді. Мен 2 ай, 3 ай далаға шықпайтын уақыт болатын. Футболдан 2 ай, 3 ай қалаға шықпай. Футболдан шығам, адаммен араласуды ұмытып қаламын жаңағы. Бір адамдар көп жерге келсем, өзім ыңғайсызданам. Мен үшін осы қазір осы жарыққа шыққалы мен үшін үлкен күрес, ол адамдар көп жер. Мен жалғыз жұмыс істеп, жалғыздыққа қатты үйреніп қалғам. 3-4 адам қасымда жиналып қалса, мен жаңағы қысылам. Некомфортно дейді ғой. Мен көп айтқандар бар, ыңғайсыз жаңағы наркомансың ба? Жоқ, ол өнер. Ол өнер болғаннан кейін. Сахнада басқа, өмірде басқа. Немене бәле майсасың дейді, бірдеңке дейді. Ол өнер. Мен өмірде майысып жүрген жоқпын. Өмірде мен қарапайым адам. Сахнада мен басқамын. Соны түсінсе екен, бізде қатты сынап жібереді.